Елордада көп қабатты үйдің кіреберісі опырылып түсті. Абырой болғанда үйінде астында қалып зардап шеккендер жоқ. Құдай сақта бір ажалдан қалдық дейді тұрғындар. Оң жағалаудағы бұл пәтердің міні мен сыны көп. Бірақ бастапқыда азаматтар комфорт баспана деп алған екен. Енді қыруар қаржымыз далаға кетті ме деп қапалы. Елордадан Елдос Есенбол толықтырсын. Bir karaganda tüsüniksizdeu bolup körünetin mınau üyme köp kabatty üydün kireberse dälirek aytkanda opırılıp tüskön töbesi abroy bolganda turgundardın eş kaysı zardap şekpepti. Bol Elordanın oñ jağalauındağı Koşkarbayev köşesinde ornalaskan äulet köp kabatty üy äu basta komfort klassty baspana dep algan azamattardın aytar şağımı köp. Kepilimiz ko misal baska podyezderde de patolog tüsüp kalu mümkün. Mende kişkentay balalarım bar, men korkam olar üşin kuanışım uzakka sozulmadı. Qatty ökünüp otırmın. Sonşalıqtı kımbat kazır bilesizder materialdar kımbat kımbat remont jasap aldık. Жауапты құрылыс компаниясы болашақ үйдің жоспарын таныстырғанда мақтауын асырыпты. Мұнда воркаут, футбол, балалардың ойын алаңы болады. Үйдің іші сыртын қымбат тақтатаспен әрлейміз деп әдемілеп жарнамалаған түрлі түсті жоспарында көрсетіпті. Мердігер компания тұрғындар соған алданып қалдық дейді. Азаматтардың алғашқы легі мұнда жыл басында көшіп келген, содан бері жауапты компания үйдің құрылысын толық аяқтамапты. Сөйте тұра тұрғындар келісім шартқа қол қойыңдар деп мазамызды алды дейді. Кеше маған компания менеджері қоңырау шалып, тезірек құжаттарды рәсімдеу керек деді. Мен әлі күнге сатып алу, сату шартына қол қоймадым. Мен әдейі компания үйімізді толық жөндеп бергенін күтіп отырмын. Сонда ғана қол қойып қалармын. Шынымды айтсам, бұл үйде тұрғым келмей кетті. Осылайша 300-ден астам тұрғынның жайлы баспанада тұрамыз деген қуанышы су сепкенде басылып қалған, ауаға кеткен ақшамыз ай деп күйінеді. Басқасын былай қойғанда мердігердің еккен жасыл желегіне дейін қурап, солып жатыр деп ашынады тұрғындар. Азаматтардың бас панасына емес, бас ауруына айналған үйдің авто тұрағы. Тұрғындардың айтуынша, бұл боларыс болып бояуы сіңгендегі көрінсе екен. Әйтпесе жаңбыр жауған сайын бұл жерде аяқ алып жүру мүмкін емес болып қалады дейді. Ал жауапты құрылыс компаниясының өкілдерімен жүздесу мүмкін болмады. Азаматтардың ашуына сескенді ме, әйтеуір бұл тараптан ешкім келе қоймады. Тек мердігермен телефон арқылы тілдесудің амалын таптық. Оның тұрғындар сұрағына жаттанды жауабы әзір болып шықты. Біз өзімізге берілген жоспармен жасадық, ал тұрғындардың ол жоспарды қайдан алған білмеймін. Жертөлеге толған су Қошқарбаев, Жұмабаев көшесіндегі барлық үйге тән құбылыс деуге болады. Өйткені су ағар болмағаннан кейін жаңбыр суы үйге құйылады. Ал құлап қалған кіреберісті 3 күн ішінде жөндеп беруге әзірміз дейді мердігер компания, бірақ тұрғындар олардың бұл сөзіне сенбейді, өйткені бұған дейін де құрғақ уәдемен тойдырды дейді. Сондықтан бірлескен түрде сотқа шағымдануға әзір, өйткені келесі жолы бұндай жағдай қайталанса, біреу-міреу жазым болмасына кепіл жоқ деп отыр. Елдос Есенбол, Темірлан Нұртаза, КТК, Елордадан.